үкіметтегілер конституция талаптарын орындамай отыр мемлекеттік тілді сырып қойып ата заңға қарсы әрекет жасауда біздің елде тілге келгенде намыс өлген бұл биология ғылымдарының докторы профессор Нұғман аралбайдың ашық айтқан пікірі ішкі саясат әлсіз отыр жыл өз өзімізді орға жақтық, енді қолғалмаса қалмаса қаңтар оқиғасы қайталанады деп күйінді конституцияда мына деп жазылған тегін орта білу қазақстан азаматтарына міндетті дейді сол конституцияның жетінші бабында біріншісінде мемлекеттік тіл қазақ тілі дейді ол міндетті тегін орта білім сияқты солай ма енді қараңыз конституцияның 93 үшінші бабын қараңыз биліктің барлық салалары барлық деңгейде мемлекеттік тілді қазақстан азаматы тегін игеру үшін барлық жағдайды жасауға міндет ол да міндетті біз 30 жыл осы міндетті орындамай келе сіз қазір көшеде жүріп қазақ тілін неге сөйлемейсіз, мен ол салада жұмыс істемеймін мен милиционермін мен сантехникпін үкімет сонда не істеп отыр үкімет не істеп отыр конституцияның талабын орындамай отыр үкімет премьерінен бастап бәрінен бастап ол бір екіншіден мен сағадиев министр кезде бірнеше хат жазған дау көтеріп орыс тілі рұқсат етілген міндетті ағылшын тілі біздің конституцияда айтылмаған бірақ бүгін ішінен қарап көрдіңіз бе мектептегі өмірді орыс тілі мен ағылшын тілінен беретін мұғалім қазақ тілінде беретін мұғалімнен айлықтарды артық алады оған барлық жағдай жасалған ағылшын тілі мен орыс тілін игеруге ал қазақ тілінде ондай жағдай жасалмаған ол біріншіден екіншіден 30 жылдың ішінде қазақ мемлекеттік тіл есебіндегі қазақ тілінің даму концепциясын қазақтың ғылымына тапсырды ма үкімет парламент тапсырды ма есіңізге түсіріп көріңізші сіз тапсырған жоқ бір уақыттан бастау керек қой ал бастайтын жеріңіз күніге үш мезгіл тамақ ішесіз ғой әйтеуір сонда менюден бастамайсыз ба ас мәзірінен қазақша қожайыны қазақ қызмет қылып жүрген бәрі қазақ ас мәзірі орысша білдіңіз ба бі? енді кеше бір бір сюжет көрсетіп жатыр ютубтан астанада магазин ә, дүкенде келіп оны түсіріп тұр енді ол ашуланып тұр бір қазақ келіншек жұмыс істеп тұр орыс бала жұмыс істеп тұр маған бірдеңе берші десе мен қазақша түсінбеймін дейді басқа магазинге барыңыз оның сорақысы мында анау қазақша түсінбейміндеп тұрған орыс жігіт күзетшілерді шақырып жатыр өңшең қазақтың балалары өңшең қазақтың балалары күзетшіге не болды аға нағып дау шығарып жүрсің деп жаңағы түсіндіріп жатыр мен қазақша олар түсінбейді енді қайтесің дейді анау күйеді ей ә, мен астанада тұрмын нұрсұлтанда тұрмын ғой мен қазақстанда неге ол маған қазақша сөйлегенім үшін сауда жасд сөйтсе анау күзеттің бастығы ә өткізе деп анаған жаңа айтып сосын беріп жатыр ең қиын жеріміз тілдің мәселесіне келгенде біздің намысымыз өліп қалған кеуіп қалған кез келген қаланың әкімі қаланың прокурор, прокурорын шақырып алып қаланың милициясының бастығын шақырып алып ішкі саясат бөлімінің бастығын шақырып алып так жаңағыдай ресторанның кіріп ас мәзірін көрсетіп мені танисың ба ана әкімді ешкім танымауы мүмкін ал милицияның бастығымен прокурорды бәрі таниды солай ғой ішкі саясат бөлімін таниды сонын шақырып алады да айтады мені танымайсың танымайсың та қожайыныңы шақыр сен конституция азаматсың ба мынау не дейді тіл қайда дейді болды енді қараңыз біз біздің кешірімшілдігіміз сондай шексіз біз қазақтың есебінен қазақтан басқаның бәрін кешіреміз біз өзіміздің тамағымызға өзіміз аяғымызды басып тұрмыз қазақтың намысы қазақтың мүддесіне да бірақ ана кешіріп байқамай қалыптын десе кешіре саламыз ал сен қаланың басшысы келіп отырғанда прокурорға айтса конституция бұзылып тұр ма азаматтық кодекс бұзылып тұр ма бұзылып тұр мынаған тым болмаса әкімшілік жаза қолданшы мынаған ертесіне бүкіл шымкентіңіздеі бүкіл ресторанның ас мәзірі қазақша болады тура соған ақыр заманға жеткізгенше шыдап тұрмыз ғой қазір бар жоғы бір ақ нәрсе әкім өзінің бір орынбасарынан тапсырма беріп прокурорды жіберсін болды сонда жаңағы ютубтегі сюжеттегідей жаңа охрананың жігіттері аға, аға, аға қайтесің бұл түсінбейді ғой басқа магазиннен ала сал дейді сонда қалай болған сонда ол біріншіден екіншіден қазақ тілінің Ө, неге мемлекеттік тіл орындалмай жатыр дегеннің психологиялық ә, әлеуметтік және басқа жақтарын зерттеп жүрген адам жоқ бізде мен мысалы үшін павлодарда бір оқушым бар бір жап жақсы бір ресторан тұр екен сол жерден кіріп тамақ ішейік деп едім аға жүрге бізді кіргізбейді деді неге дедім орыстың рестораны кіргізбейді қазақтарды ол біздің қазақстанда ол паспорты қазақтікі осыны сұрайтын прокуратура қайда осыны сұрайтын минюст қайда осыны сұрайтын полиция қайда жоқ полицияның тірлігі анау сондықтан өкпелі боласың ба болмайсың ба ағылшын білмесең аштан өлесің баяғыда бізді әке шешеміз сөйтіп оқытқан орысша білмесең аштан өлесің балам деп жарайды енді министрлер сөйтсін қазаққа қамқор болсын оны айтты билік менің қазақтың жастары әлемнің азаматы болса екен жарайды так бірақ маңғыстауда үстіртте немесе ырғызда ана байғанинде солай ма немесе бетпақ қазақтан басқа адам тұрмайтын жерде ағылшын оқытып не керек ағылшын оқыған қойшының қойы немене жүні ұзын бола ма сиырдың сүті көп бола ма ол жағын біз неге деген сұраққа жауап жоқ қой жауап жоқ ал жауап жоқ болып көбейе берсе оның арты жақсы болмайды. оны көрдік қой кеше қаңтарда кеше қаңтарда көрдік қой енді мысалы үшін ағылшын тілін білетінің сенің анау ол біздің ол мәселемізді шешкен жоқ ол қазаққа қорған болған жоқ мемлекеттігімізге қалқан болған жоқ олардың бар қолынан келгені бытырап қашып қашып кетті